Сәлематсыздар ма? Назарларыңызға автоматтандыру және басқару мамандығының студенттеріне үшін метрология және өлшеу пәні бойынша электронды аналогты өлшеуіш құралдар атты дәрісті ұсынамыз. Дәріс жоспары. Қысқаша кіріспе. Бірінші бөлімі жалпы мағлұмат. Екінші бөлімі электронды аналогты вольтметрлер, үшінші бөлімі электронды аналогты омметрлер, келесісі электронды сәулелі осциллографтар мен олардың жіктемесі, электронды сәулелі осциллографтың типті құрылымы мен жұмыс істеу принципі бұл бесінші бөлім болады, алтыншы СО-ның негізгі сипаттамалары, 7-ші бөлімі қазіргі электронды сәулелі осциллографтарды қысқа шолып өту және олардың даму перспективаларын мен танысу. Және де сөзге арналған сұрақтар және қолданылатын әдебиеттер тізімі де осы дәріске кіреді. Бұл видео дәрістің авторлары, дәріскер өндірістік процестерді автоматтандыру кафедрасының аға оқытушысы Геннадий Аркадьевич М. және осы кафедраның оқытушысы Наталья Васильевна Макаренко, ассистент Жанат Арман және ОПА кафедраның аға оқытушысы Смағұлова Қаршыға Қанатовна. Бірінші тақырып бұл жалпы мағлұмат. Электронды аналогты өлшеуіш құралдар және түрлі өнгіштер барлық электрлік шамаларды, ток, кедергіні, сыйымдылықты, индуктивтілікті, айнымалы тоқтың жиілігі мен фазасын және басқа параметрлерді өлшеу үшін қолданылатын өлшеу құралдарының үлкен тобы. Аналогтік өлшеу тәсілі цифрлік немесе дискретті тәсіліне қарағанда тек қана үздіксіз дабылдарды қолдануына негізделген. Мұндай өлшеуіш құралдарына бұл электрондық құрылғыларды қолдану жіберілетін қателіктің негізгі мәні, өлшеудің кен диапазоны, өлшенетін тізбектің пайданылатын аз қуаты, жоғарғы сезімталдық және тағы басқа сияқты метрологиялық сипаттамалардың жоғарғы деңгейін алуға мүмкіндік береді. Қазіргі кезде электронды аналогты осциллографтар, вольтметрлер, омметрлер, электронды есептеуіш жиілік өлшегіштер, дабылдардың өлшеуіш генераторлары, аналогты фазометрлер және басқа да өлшеуіш құралдары кеңінен қолданылады. Сонда да олар сәйкес арналымды цифрлік құралдарымен шектелуде. Бұл жайт өлшенетін параметрлерді кодтық цифрлік дабылға түрлендіруінің салыстырмалы қарапайымдылығымен, жоғары сенімділігімен және цифрлік өлшеу құралдарының кішкентай қателігімен түсіндіріледі. Физика электротехниканың теориялық негіздері және электроника пәндерін оқығанда қандай аналогты электронды құрылғылар қолданылғанын еске түсірейік. Электронды аналогты вольтметрлер бұл тұрақты ток кернеуінің лездік мәнін, сонымен қатар айнымалы ток кернеуінің әрекетті, орташа түзілген және амплитудалық мәндерін өлшеу үшін пайдаланылады. Аналогты вольтметрлер ішінен тұрақты және айнымалы тоқты, тұрақты және айнымалы тоқ кернеуін, омдық кедергіні, кей кезде қосымша электрлік сыйымдылықты өлшеуге мүмкіндік беретін комбинацияланған құралдар тобын айрықша атап өтуіміз керек. Слайдта қарап отырған C43-54 комбинацияланған құрал көрсетілген.
Электронды сәулелілі осциллографтар электрлік дабылдарды өлшеу және тіркеу үшін іс жүзінде бақылау үшін қолданылады. Уақыт бойынша өзгеретін дабылдарды бақылау мүмкіндігі осциллографтарды бақыланатын дабылдардың уақытты және амплитудалық параметрлерін анықтау үшін ыңғайландырады. Суретте Bill Var компаниясында шығарылатын S1G27 әмбебап электронды сәулелік осциллографтар көрсетілген. Электронды есептегіш жиілік өлшегіште P айнымалы кернеу дабылдарының қайталану периодының ұзақтығын және жиілігін өлшеу үшін қолданылады. Слайдта кеңестік өндірісті C3-5051 жиілік өлшегіші көрсетілген. C3-51 жиілік өлшегіші қазақша айтқанда. Келесі өтетін екінші тақырыбымыз ол электронды аналогты вольтметрлер. Тыңдап көрейік. Қазіргі кезде ТМД мемлекеттерінде құрал жасау өнеркәсібімен вольтметрлердің әртүрлі типті көптеген таңдаулары шығарылады. СССР одағы МЕСТ 1509-9486 шыққан, соған сәйкес вольтметрлерді келесі негізгі топтарға бөледі. V1 – бұл вольтметрлерді тексеруге арналған құрылғылар мен құралдар. V2 – тұрақты ток вольтметрлері. V3 – айнымалы ток вольтметрлері. V4 – импульсті ток вольтметрлері. V5 – фаза сезгіштік вольтметрлері, немесе вектометрлер дейді. V6 – селективті вольтметрлер. V7 – амбибап вольтметрлері. V1 топшасының құралдары электронды вольтметрлерді тексерумен қатар вольтметрлерді, күшейткіштерді, генераторларды, осциллографтарды және реттеу үшін айнымалы кернеу көзі ретінде пайдалануы мүмкін. Мысалы, B5 топшасының құралдары тіректі кернеуге қатысты зерттелетін 4 полюстің шығысындағы комплексті құраушы кернеулердің шамасын өлшеу үшін қолданылады. B6 топшасына еңі мен орны өзгеретін белгілі бір жиіліктегі дабылдың спектрлік құраушыларының деңгейін жекелей немесе таңдамалы өлшеуге мүмкіндік беретін вольтметрлер жатады. B7 топшасына әр түрлі физикалық шамалардың тоқ күші айнымалы немесе тұрақты тоқ кернеуі, тұрақты тоқ кедергісі және басқалар мәнін өлшеуге мүмкіндік беретін комбинацияланған құралдар кіреді. Бұл топшасының құралдары кең таралған электроөлшеуіш құрылғыларының бірі болып табылады. Электронды вольтметрлерде өлшеуіш механизм мен электронды түрлендіргіш құрылымды біріккен. Аналогты вольтметрлерде санаушы құрылғысы ретінде көбінесе магнитті электрлік жүйесінің электромеханикалық өлшеуіш механизмін қолданылады. Бұл топша құралдарының өлшеу қателігі санаушы құрылғысының көрсетілім қателігімен, нөлдің ауытқу дрейфімен, күшейткіштің амплитуда жиіліктік сипаттамасының тұрақсыздығымен, кірістік аттенюаторлардың бөлімдер коэффициенттерінің дәл орнатылмауымен түсіндіріледі. Тұрақты ток электронды вольтметрлер келесі схема бойынша орындалады. Мұқият тыңдаңыздар. Кірістік құрылғы өзімен көпшектік, жоғары омдық резистордағы бөлгішті сипаттайды. Тұрақты ток күшейткіші кіріс дабылының күшеуін және кедергісі төмен өлшеуіш механизмінің құралдың жоғарғы кірістік
кедергісімен сәйкестенуін қамтамасыз етеді. Көріп отырған суретте көрсетілген модулятор-демодулятор схемасын тұрақты токты жоғарғы сезімталды микровольтметрлерді жасау үшін пайдаланылады. ТТК-не қарағанда айнымалы ток күшейткіші дабылдың тұрақты құраушысын жібермейді. Сондықтан оларда нөл дрейфі болмайды. Қарапайым жағдайда өзімен белгілі бір жиілікте синхронды өшіріп қостататын аналогты кілттерді сипаттайтын модулятор мен демодулятордың жұмысын генератор басқарады. Модулятордың шығысында амплитудасы өлшенетін кернеуге тура пропорционал бір полярлы импульстік дабыл пайда болады. Бұл дабылдың айнымалы құраушысы айнымалы ток күшейткішінде күшейтіліп, кейіннен демодулятормен түзетіледі. Мұндай микровольтметрлердің ең үлкен сезімталдықта жоғарғы шегі микровольт бірліктерінен тұруы мүмкін. Айнымалы кернеуді өлшеуге арналған аналогтік вольтметрлердің көбісінің шкалалары синусоидтік кернеудің орта квадраттық мәндері аралығында өзгереді. Бұл жайт электрлік дабылдың орта квадраттық мәні дабыл күшін сипаттайтын параметрі болып табылатынменен түсіндіріледі. Айнымалы кернеу мәнін өлшеу сияқты тура функциясынан басқа, бұл топшасының құралдары айнымалы кернеудің кең сызықтық күшейткіші ретінде, сонымен қатар айнымалы кернеуді тұрақты кернеуге түрлендіргіштерді ретінде пайдаланылады. Айнымалы токты электронды вольтметрлер екі құрылымдық схемасы бойынша орындалады. А схемасы ондық бөлшекті вольттағы өлшеудің төменгі шегінде 10 герцтен 1000 мегагерцке дейінгі аралықтағы кең жиіліктегі диапазонды қамтамасыз етеді. Суреттегі Б схемасы өлшеудің төменгі шегі микровольт бірліктерін құрайтын сезімтал вольтметрлерді құрауға мүмкіндік береді. Электронды аналогты вольтметрлер кернеулердің өлшенетін мәндері микровольт бірлігінен 100 киловольтке дейінгі интервалында жатқан кең жиілікті диапазонда жұмыс істеу қасиетіне ие. Келесі өтетін үшінші тақырбымыз ол электронды аналогты омметрлер. Қысқаша кіріспе, электронды аналогты омметрлердің дәлдігі аса жоғары болмайды. Келтірілген қателік пайыз бірліктерін құрап, үлкен кедергілерді, оның 12 дәрежедегі омнан жоғары, өлшегенде 15%-ға дейін артады. Өлшенетін механизмнің көрсеткіші сәйкесінше өзгеретін электромеханикалық өлшеу механизміне берілетін тұрақты ток кернеуімен функционалды байланысқан өлшенетін RX кедергісін түрлендіру электронды омметрлердің жұмыс негізі болып табылады. Бұл схемада жоғарғы кіріс кедергісі бар күшейткіштерді қолданылады. Мұндай құралдардың көрсеткіштері өлшенетін кедергілерінің кең диапазонында бір келкі емес. Санаудың дәлділігін артыру үшін барлық диапазонды әр біріне R0 анықталған кедергісінің
өз мәні сәйкес келетін бөліктерге бөледі. Ом метрдің жеке бөліктерінің жұмыс тұрақсыздығымен пайда болатын өлшеу қателіктерін кеміту үшін жабық кіріс байланыстары. Бұл құраларда нөлді орнату түзетулерін қарастырады. Мұндай схема әмбебап вольтметрлер сияқты комбинацияланған құралдарда қолданылады. Мысал ретінде V7-17 вольтметрлерінде құрамында өлшеу диапазоны 10 омнан 100 мегаомға дейін баратын 10 метр болады. Оның негізгі қателігі 2,5%-дан аспайды. Көрсетілген келесі схемада тізбектегі RX немесе R0 теріскері байланыста болатын операциялық күшейткіш қолданған. Бірінші жағдайда 10 метрде көрсеткіші 1 келкі. Мұндай схема дәлдік классы 2,5, ал өлшеу диапазоны 10 омнан 1000 мегаомға дейін болады. E6 электронды 10 метрде қолданылады. Екінші жағдайда RX және R0 мәндері жақшада берілген. Дұрыстап қараңыздар, құрал көрсеткіші біркелкі болмайды. Мұндай қосу схемасы жоғары кедергілерді анықтау үшін қолданылады. Мысалы, өлшеудің диапазон бөліктеріне тәуелді болатыны, 4 немесе 10 класс дәлдігі, кедергісінің диапазоны 10-ның 7 дәрежесінен 10-ның 17 дәрежесіндегі омға дейін өлшеу диапазоны бар. Олар E6 тера 10 метрлерінде қолданылады. Келесі өтетіміз ол 4-ші тақырып. Тақырыптың атауы электронды сәулелі осциллографтар және олардың классификациясы, немесе жіктемесі. Қысқаша кіріспесі осы тақырыпқа мұқият тыңдаңыздар. Электронды сәулелі осциллограф сияқты әмбебап аналогты өлшеу құралына толығырақ тоқталып өтейік. 1897 жылдан бастап Страсбург университетінің профессоры Браун алғашқы рет электрлік үрдістерді бақылау үшін электронды сәулелі тұтқаны EST қолданғанда осциллографтарды өлшеу тәсілі ерекше кең қолданыс тапты. Жұмыс істеу принципі мен арналымына қарай электронды сәулелі осциллографтар мыналарға бөлінеді. Біріншісі, бұл әмбебап, үздіксіз және импульсті дабылдарды зерттеуге арналған ерекше таралған құралдар тобы. Екіншісі, ол есте сақтайтын, суретін ұзақ уақыт бойы сақтауды қажет ететін дабылдарды бөлшектеп зерттеуге арналған. Келесі түрі ол арналымды, арнайы өлшемдерді жүргізуге қажетті, мысалы теледидар құрылғысында ерекше байланыстары бар күшейткіштер, түрлендіргіштер, есептеушілер және тағы басқа жабдықтар. Келесі түрі ол көп каналды. Ол деген бір уақытта нақты уақыт режимінде бір-біріне тәуелсіз бірнеше дабылдарды зерттеуге мүмкіндік беретін бірнеше тік ауытқуы бар каналдарға ие жабдығы. Келесі тобы ол көп сәулелі, құрамында әрбір тік ауытқыған канал үшін өз ауытқу пластиналары болады. Бұл әр түрлі кіріс дабылдардың бөлу коэффициенттерін бір-біріне тәуелсіз өзгертуге мүмкіндік береді.
Келесі өтетін тақырбымыз ол электронды сәулелі осциллографтың жұмыс істеу принципі мен типтік құрылымы. Нақты айтқанда, электронды сәулелі осциллографтың типтік құрылымының қарастырайық. Аттенюатор осциллограф экранында дабыл амплитудасын жөндеу үшін қолданылады. Оны жиілікті компенсациялайтын бөлгіш схемасымен орындайды. Күшейткіштің кіріс тармақтарын қазіргі осциллографтарда көзді қайталауыш схемасымен қосылатын транзисторларда орындалады. Бұл дыбыстық әсерді шамалы азайтады. Тоқтату сызығы оралу генераторында дабылды ұстауды қамтамасыз ететін зерттелетін сигналды уақытқа тоқтатуға арналған. Бұл аз уақытты импульстің алдыңғы фронтын бақылауға мүмкіндік береді. Электронды сәуле сияқты ішінде тар уыз пайда болатын электронды сәулелі түткікше электронды сәулелі осциллографтың негізгі элементі болып табылады. Осциллографтарда электростатикалық сәуле ауытқуы бар электронды сәулелі түтіктерді пайдаланады. Бұл үшін үдемелі қозғалатын анодтар, соңынан өзара перпендикуляр екі сынар пластина орналастырады. Бұл әдіс тік бұрышты координат жүйесінде сәуленің экран бойынша қозғалуына мүмкіндік береді. Кіріс дабыл, Y кірісі суретте, амплитудасының лездік мәніне сәйкес келетін электронды сәулелі түтікшенің тік ауытқыған пластиналарындағы кернеу тік ауытқу каналымен туындайды. Электронды сәулелі түтікшенің құрылымына байланысты ауытқу кернеуінің минималды шамасы 10-нан 100 вольт аралығына өзгереді. Сондықтан аз кернеумен жұмыс істегенде оларды күшейту мүмкіндігі туындайды. Жалпы алғанда тік ауытқу күшейткіші келесі талаптарға жауап беру керек. Мұқият тыңдаңыздар бұл талаптарды. Ол үлкен күшейту коэффициентіне ие болу керегі. Осциллографтың барлық жұмыс істейтін жиілік диапазонында сызықтық ажысына ие болу қажет. Дабылдың гармоникалық жасаушысына әсер беретін фазалық ауытқуларды енгіздірмеуі. Тік ауытқу пластиналардағы тік кернеулік өзгеріс кіріс дабылдың кернеулік өзгерісіне әрдайым пропорционалы болу керек. Шығыс күшейткішінің жіберу сызығы тік ауытқу трактының жіберу сызығынан 1,6-дан 1,7 есе артық болу керек. Интегралды схемотехниканың қазіргі даму деңгейі жіберу сызығы бірнеше жүздік мегагерцқа жететін күшейткіштерді жасауға мүмкіндік береді. Тік ауытқу күшейткішінің негізгі параметрлерінің бірі оның сезгіштігі. Ол экрандағы сәуленің ауытқу коэффициентінің минималды мәніне сәйкес келеді. Уақыт осын құрап, сәулені экран бойынша солдан оңға қарай итеретін көлденен ауытқу каналынан көлденен ауытқу пластиналарына арнайы формалы импульстік кернеу түседі. Нәтижесінде сәуле экранда зерттелінетін дабылдың уақыттағы өзгерісін
жүзеге асыратын қисығын салады. Экран сәулеленуінің жарықтығының арттыру үшін күшейткіш инвертормен реттеленетін және оралымның бұл периодына электронды сәулелі түтікше модуляторына баратын арнайы дабылдар сәуленің тік жүріс уақытында жарықтанудың күшейткішіне ол Z кірісі түседі. Электронды сәулелі түтікшесінде электрондар көзі болып жанама жылыну катоды табылады. Катодтан шығатын электрондар жылдамдығын арттырып, фокустанып, электронды сәулелі түтікше экранының алдыңғы жұмыс бөлігіне люминофор қабатына тиіп, спектрдің көрінетін бөлігінде оның жарықтануын қоздырады. Үс жүзінде зерттелінетін дабылды бақылау үшін түтікшені құрамы жарықтықты, сәулеленудің түсін және экранның сәулеленуінен кейінгі ұзақтығын анықтайтын бір немесе бірнеше люминофор қабатымен жабады. Люминесцентті тегістеу техникасының қазіргі жетістіктері кез келген сәулелену түсін таңдауға мүмкіндік береді. Әдетте осциллограмм іс жүзінде қарастырандықтан спектрдің энергетикалық максимумы мүмкіндікше көз сезгіштігінің спектрлік максимумына сәйкес келетін түсті таңдаған абзал. Бұл көз қарастың ең ұтымдысы жасыл жарықтану бар экран. Бір ретті немесе периодты баяу өтетін процестерді бақылау үшін жарықтанудан кейінгі үлкен уақытты люминофорларды немесе арнайы құрылымды есте сақтайтын түтікшелерді пайдаланылады. Сәуле электрондар ағымы жылдамдық шамасымен оған нүктенің экранындағы жарықтығы тәуелді. Люминоформен қиылысқан нүктесінде көлбеу қимасының ауданының жарықтанатын нүктенің өлшемдері және экран центрінің сәуленің ауытқуымен электронды сәулелі осциллографтың сәйкес электродтарындағы кернеуді өзгерту арқылы басқаруға болады. Электронды сәулелі түтікшенің құрылымына келесі элементтер кіреді. Біріншісі ол жылытқыш, екіншісі ол жанама жылытудың катоды, үшінші бөлігі ол модулятор мен басқару электроды, төртіншісі фокустайтын электрод немесе бірінші анод, бесіншісі негізгі немесе жылдамдататын анод, алтыншысы өзімен графитті